Өскемендік хоккейшілер көкпар тартып, қазақтың ұлттық ойынын меңгеру үшін атқа қонды. Олар жаңа маусым алдында спорттың осы түрін үйренуді жөн санапты. Мақсаттары өзгелерге үлгі бола отырып, бұқараны спортпен шұғылдануға шақыру. Айта кету керек, көкпар ойыны жыл санап дамып келеді. Оған деген сұранысты артуда. Мұнда бір ғана атқа міну білу жеткіліксіз. Ептілікпен мықты дене дайындығы қажет. Сондықтан Қазцинк Торпедо хоккей командасының спортшылары шеберліктерін ат үстінде сынап көрді. Жігіттердің тақымы мықты болмаса да, көкпаршыларға барынша ұқсап бақты. Бұл ойында да шабуылшылар бар. Көкпар тақымдаған ойыншыны қорғап, тосқауыл жасайтындары да болады. Өте қызықты әрі тартысты ойын. Үйренбегендіктен болар, алғашында қиындау болды. Жасыратыны жоқ, өте қиын, әрі ауыр ойын, мықты дене дайындығы керек. Көкпар тартып, шабандоз атану да оңай шаруа емес екендігін аңғардым.